Қазіргі уақытта облыстағы мектептерде білім беру процесі қалай жүзеге асырылуда? Пайдалануға берілген 1670 компьютердің барлығы қолданыста ма? Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметін өткен брифингте білім беру басқармасының басшысы Денислам Болатханұлы баяндады. Облыста 356 мектептің ішінде Шалғай ауылдардағы 184 білім ошағында 10 мыңнан аса оқушы дәстүрлі түрде білім алады. 72 мектептегі 70 мыңнан аса оқушы қашықтықтан оқыса, 164 мектепте оқушылар кезекші сыныпқа барады. Барлық білім ордалары санитарлық талапқа сай қызмет етеді. Десе де осы уақыт аралығында 14 оқушы мен 4 ұстаз коронавирус індетіне шалдыққан. Өкінішке орай COVID-19 індеті анықталған оқушылар бар. Олар онлайн және штаттық режимде білім алғандар. Ең бастысы, олардан жұқтырғандар болмады. Мектеп директоры мен санитарлық дәрігер тарапынан барлық жағдайлар қолға алынды. Бүгінгі таңда бұл оқушылар үйде қажетті ем алуда. Сондай-ақ басқарма басшысы жиын барысында біздің облыс компьютерлік базасы жағынан жоғары екенін атап өтті. Аймақта 21 мыңнан астам компьютер бар. Айта кетсек, жаңа оқу жылына дайындық кезеңінде компьютері жоқ оқушылар тізімге ілініп, 12 мыңнан астам оқушы мен 140 ұстазға техника таратылды. Сондай-ақ әлі де республикалық және облыс бюджетінен компьютерлер сатып алынуда, алайда кейбір ата-аналар берілген компьютерлерді пайдаланбай отыр. Ата-аналарына Назарына, я был мемлекеттік мүлік, оған мұқият қараған жүн. Алайда ол өкімет тарапынан оқушылар білім алсын, бағдарламадан қалмасын деп берілді. Оны қорапта сақтаудың қажеті жоқ, тек жауапкершілікпен пайдалану керек. Ал егер техникалық ақаулар болса, ол үшін әр мектепте арнайы қызметкерлер жұмыс істейді. Бізде түсіністікпен қараймыз. Оқу жылының алғашқы 90-ында аяқталуға жақын, бүгінде барлық шаралар қатаң бақылауға алынған. Басқарма басшысы елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталған сәттен оқушылар дәстүрлі білім жүйесіне толықтай көшетінін айтты. Әрине, барлығы уақыт еншісінде. Мөлдір Сағидолла, Ертіс ақпарат.